Кешарқ тікелей эфирде ақпарат студияда Ләйлә Дулатқызы Суырда аудармада әріптесім Шырын Жанғабыл. Шығыс Қазақстанда коронавирусқа шалдыққан оқушылардың саны артып барады. 4 күн ішінде 14 бала қауіпті індет жұқтырған. Қазір ресми түрде 58 баланың ауырып жатқандығы белгілі болып отыр. 34 оқушы кезекші сыныптарда оқыса, қалғандары қашықтан білім алып жүргендер. Жұқпалы дерт әсіресе Риддер мен Алтай аудандарында көп тіркелген. Қазір вирус ошағы шыққан мектептердегі сыныптар карантинге жабылып, талапқа сай залалсыздандыру жұмыстары жүргізілуде. Науқас балаларға тиісті ем жасалып жатыр. Ал еліміз бойынша мектеп оқушыларының күзгі демалысы ұзартылды, яғни 5-ші қарашадан басталып, 14-іне дейін созылады. Өткен жылы күзгі демалыс әдетте күнтізбелік аптаға сәйкес қазанның соңында басталып, бір аптаға созылған еді. Биыл оқу жылының 1-ші 90-ы бір аптаға алға ұзартылды. Ал 2-ші 90-да демалыс уақытының өзгеруіне байланысты оқу күндері бірнеше күнге қысқарды. Шетел ғалымдары балалар мен жастар коронавирустың негізгі тасымалдаушылары екенін айтты. Мамандар Үндістанда коронавирустың таралу жағдайын зерттеп, ауырғандардың шамамен 19% өзгелерге жұқтырмағанын анықтады. Дегенмен 8% инфекцияның өршуіне себеп болған. Орташа алғанда бұл елде коронавирусқа шалдыққандар ауруханаға жатқызылған соң 8 күн өткенде қайтыс болған, ал ақшта 13 күннен кейін қайтыс болды. Нұрсұлтанға шетелдерден ұшып келген 104 жолаушы стационарға жатқызылды, олардың ПТР-тест нәтижесі болмаған. Енді тек сынама тапсырған соң ғана үйлеріне жіберіледі. Ал вирус анықталған жағдайда бірден ауруханаға жатқызылып ем алады. Тағы бір Канада азаматы еліне қайтарылды. Жалпы өткен түні елордаға 4 рейспен 500-ден астам адам келген. Сондай-ақ Алматыға да шетелден 9 рейс келіп, 1000-ға жуық жолаушының 197-сі стационарға жатқызылды. Дубай-Алматы рейсімен келген ресей азаматы еліне депортацияланды. Қазір Атырау облысында шектеу шаралары эпидемиологиялық ахуал тұрақталғанға дейін ұзартылды, сондай-ақ бірқатар карантин талаптары қайта күшейтілді. Енгізілген жаңа қаулыға сай 23:00-ге дейін жұмыс істеп келген қоғамдық тамақтану орындарының қызмет көрсету уақыты таңғы 8-ден түнгі 10-ға дейін қысқарды. Демалыс және мереке күндері азық-түлік супермаркеттер мен дәмханалардан бөлек сауда және ойын-сауық орталықтарының жұмысына шектеу қойылады. Жабық базарларда сенбі-жексенбі күндері жұмыс істемейді. Әуе рейстері де қаттан қадағаланады. Жағдайды 114 мобильді топ бақылайды. Эпидемиологиялық жағдай соңғы 14 күнді алатын болсақ, осы аптада, яғни екі есеге өскені байқалады. Алдыңғы аптада бізде 20 жағдай болса, осы соңғы аптада бізге 40 жағдайға дейін тіркеліп отыр. Сол себептен біздер жаңа коронавирустық жұқпалы аурулардың алдын алу мақсатында кейбір жаңағы қаулыда күшейтулер енгізілді. Елордадағы құрылыс заттарын сататын базарда карантин талаптары сақталмаған. Сауда орны басшылығы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Арнайы жүргізілген рейд барысында кіреберісте дене қызуын өлшейтін құралдың орнатылмағаны және дезинфекциялық төсеніштің жоқ екендігі анықталды. Жабық сауда орындарында қауіпсіздік ережелері сақталмаған. Саудагерлер де жауапкершіліктен тыс қалмады. Олқылықтың орнын толтыруға міндеттелді. Қызметкерлермен түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Где у вас дресс-код? Это идет нарушение. Егерде тағыда дәл осылай карантин режимін бұзылу анықталып жатқан жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық туралы Қазақстан Республикасының кодексінің 425-ші бабының екінші тармағы бойынша қайта әкімшілік жауапкершілікке тартылатын болады. Мұндай тексерулер Нұрсұлтанда күнделікті жүргізіледі. Нәтижесінде осы уақытқа дейін 1200-ден астам әкімшілік іс қозғалып, 700-ге жуық материал бойынша жаза қолданылды. Жалпы құны 133 миллион теңге болатын айыппұл салынған. Эпидахуалға қатысты жалпы ахуалға тоқталсақ, өткен тәулікте 70 адам коронавирус жұқтырып, науқастар саны 108901-ге жетті. Ал COVID-19 белгілері бар пневмония мен сырқаттанғандар саны кешегіден әжептәуір төмен, 4 адам ауырып, тізім 35000-ға жуықтады. Дертінен айыққандардың жалпы саны 131000-нан асады. Өкінішке орай, кеше өкпесі қабынып ауырғандардың екеуі қайтыс болды. Осылайша пневмониядан көз жұмғандар саны 370-ге жетті. Ал коронавирустың құрбаны болғандар 1746 адам. Сақтық шараларын қатаң ұстану ғана кеселдің кең таралуына тосқауыл болмақ. Өйткені әлемде коронавирус індеті қайта үдей түсті. Сондықтан жеке және отбасы қауіпсіздігіне ерекше мән берген жөн, дейді аурудың ауыр салдарын өз басынан өткергендер. 86 адам бір күн ішінде түсті.
бірінші күндер шол жата алмады, вообще отырып, өте қиын болды. Хотя менде дейтін небольшой процент пневмонии, всего 20% болды. Қасымда жатты 60% бен, 70% бен, олардың вообще олар аппараттан, кислородный аппарат вообще ауыздарын алмайтын еді. Сақтанды қатан ұстап жүру керек, сонда дейтін кісі ауырмайды деп сенемін. Ал көшірі Ресейде өткен тәулікте 13868 адамнан коронавирус табылды. Бұл пандемия басталғаннан бергі ең жоғарғы бір күндік жұқтыру көрсеткіші. Сонымен қатар кейінгі 24 сағатта федерация аумағында ковидтен 244 пациент қайтыс болған. Бұл да рекорд. РБК-ның хабарлауынша жұқтырғандардың ішінде 13 губернатор бар. Дәрігерлердің ойынша коронавирусқа шалдыққандардың күрт көбеюіне демалыс маусымының аяқталуы мен оқу процесінің қайта басталуы себепші. Жалпы Ресейде сенбіден бері қауіпті кесел күніне 13 мыңнан астам тұрғыннан анықталып жатыр. Соған қарамастан жергілікті билік толық карантин жариялауға негіз жоқ дейді. Елімізде коронавируспен күреске қосымша 238 миллиард теңгеден астам қаржы бөлініп отыр. Енді оның жұмсалу бағытын парламент бекітуі тиіс. Ал үкіметтің жоспарында карантин шараларын іске асыратын медицина қызметкерлеріне 143,4 миллиард теңге қаралған. Сондай-ақ COVID-19 инфекциясымен күресіп жүрген дәрігерлерге 83,2 миллиард теңге беру көзделген. Эпидемияға қарсы іс-қимылда алғы шептен табылатын ішкі істер органдарына да сыйақы берілуі мүмкін. Оның көлемі 11,7 миллиард теңге. Бұған дейін дағдарысты еңсеріп, экономиканы тұрақтандыру үшін бюджет шығыстары 1,4 триллион теңгеге ұлғайтылған еді. Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірліктері құны 6,1 миллиард доллар құрайтын инвестициялық жобаларды іске асыруға кірісті. Үкімет басшысы Асқар Мамин Абу-Дабиге жұмыс сапары аясында осы елдің вице-премьерімен және президент істері жөніндегі министрімен келіссөздер жүргізді. Тараптар сауда, экономикалық, қаржы, инвестициялық, көлік, логистика, энергетика және басқа да салалардағы ынтымақтастық жайын талқылады. Тиісті құжатқа қол қойылып, 21 жобаны жүзеге асыруға келісті. Алдағы уақытта сыртқы нарықтарда сұраныстың үлкен әлеуеті бар жаңа өндіріс орындары құрылады. Оларды іске асыру елде жаңа жұмыс орындарын ашуға, озық технологияларды енгізуге жол ашады. Ал Қырғызстанда қақтығыстардың шығыны есептеліп жатыр. Бір ғана Бішкектегі бүліктен келген зиян 210 мың доллардан асады. 13 автобус пен 16 полицей көлігі сау тамтығы қалмай сынған. Тәртіпсіздік кезінде жедел жәрдемнің 7 көлігіне де зақым келді. Орталық алаңдағы 65 шаршы шақырымдай аумақтың гранит тақталары қирап қолды болған. Кәріз құдығының қақпақтары мен жөндеу жүріп жатқан нысандардан құрылыс материалдары жоғалған. Шеруге шыққандар әкімшілік ғимаратында бүлдіріп, бейнебақылау камераларын қасақана сындырып кеткен. Қырғыз ақпарат құралдары саяси ахуал тұрақталып келеді деп хабарлауда. Бүгін жоғарғы кеңеш депутаттары кезектен тыс отырыс өткізбек, күн тәртібінде қандай мәселелер қаралатыны белгісіз. Дегенмен президенттің төтенше жағдай енгізу туралы жарлығы қолдау табуы мүмкін деген болжам бар. Әзербайжан мен Армения болса бір-бірін Таулы Қарабақтағы атысты тоқтату туралы ымыраны бұзды деп айыптады. Айта кетейік, тараптар 3 күн бұрын бітімге келген. Оған дейін 2 аптаға созылған қарулы қақтығыстарда жүздеген адам мерт болды. Таулы Қарабақ күштері бүгіннің өзінде 17 жауынгерін жоғалтып, әскерилер арасында құрбандардың саны 542-ге жетті. Әзербайжан армиясынан қанша сарбаз мерт болғаны белгісіз. Бакудың мәлімдеуінше армян күштері Гуранбай, Тертер, Ағдам тәрізді аудандарға снаряд жаудырған. Ереван бұл мәліметті жоққа шығарып келеді. Хабарымызды жалғастырамыз. Құс тұмауының өршуі шамамен 10 есеге төмендеді. Алдыңғы апталарда күніне 300-ге тарта құс тіркелсе, соңғы тәулікте тек солтүстік Қазақстанда 22 құстың өлгені анықталды. Ауыл шаруашылығы министрлігі осы үрдіс сақталса, құс тұмауы бір айда тоқтайды деп болжап отыр. Тегін вакцинациялау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ресейде жағдай әлі тұрақталмаған. Челябі, Омбы өңірлерінен құс етін әкелуге тыйым салынып отыр. Ал елде құс еті мен жұмыртқа бағасының қымбаттауы кәсіпкерлердің шығынына байланысты есептелетін маусымдық шара, дейді министрлік өкілдері. Мамандар құс етін тұтынудан қорқудың қажеті жоқ деп отыр. Лесбет құжатты беру үшін ол өнімдер арнайы тексерден өтеді. Тексерген кезде лесбет құжатта анықтамада жаңағы өнімнің шыққан жерінің қолайлы екендігі, ондағы құстардың ауырмағандығы, олардың тексерілгені туралы мәлімет тұрады. Сондықтан да ондай қауіп жоқ.
Оңтүстік Кореяда екі қазақстандық қаза тапты. Түркістандық 20 жастағы жігіт зауыттардың бірінде жұмыс істеп жүргенде 9 метр биіктен құлап мерт болған. Ал нұрсұлтандық 50 жастағы әйел бақта алма термек болғанда сатыдан құлап көз жұмды. Қазір тергеу жүріп жатыр. Отандастарымыздың денесі айдың соңына дейін елге жеткізіледі. Бұл туралы халықаралық қоғамдық ұйым өкілдері хабарлады. Аталған ұйымның дерегінше Оңтүстік Кореяда соңғы айда 6 қазақстандық қаза тапқан. Тұрмыстық зорлық зомбылық көрсеткендердің 82% жұмыссыздар. Ішкі істер министрлігінің дерегінше олардың жартысынан көбі ішімдік ішкен соң осындай әрекетке барған. Карантин кезінде зәбір көрсетушілер саны өскен. Мәселен, өткен жылы 1052 шағым түссе, биылғы 9 айда 761 адам зардап шегіп, көрсеткіш 0,14%-ға өскен. Ал зәбір көргендердің 54% әйелдер, 6% балалар. Отбасы мүшесіне қол жұмсаған 19 мыңдай азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жуырда түркістандық тұрғынның баласын аяусыз ұрғаны туралы бейне жазба тараған еді. Бұған қатысты да күдіктінің үстінен қылмыстық іс қозғалды. Жамбыл облысында бұзақылар полицейді сабап қызметтік көлігін тартып алған. Шу аудандық полиция бөлімінің мәліметінше кешкі сап түсеуден қайтып бара жатқан тәртіп сақшысы жол үстінде тұрған адамдарды байқайды. Бірнеше мәрте дабыл белгісін басып ескерту жасаған. Алайда оны елемеген бір топ жігіт ақыры полицейдің өзін соққыға жығып, көлігін мініп кеткен. Күдіктілер ұсталды, олар Шу қаласының тұрғындары болып шықты. Қазір аталған дерекке қатысты қылмыстық іс қозғалды. Күдіктілер уақытша ұстау абақтысына қамалды. Олардың ешқайсысы бұрын істі болмаған. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Бұл әрекеті үшін олар 7 жылдан 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Өзгеде ақпараттарға ойсақ, ауылға жастарды тарту мәселесі әлі де өзекті, өйткені шалға елді мекендерде интернет жоқ. Су проблемасы тағы бар. Жастарға үй беру жайын ширату керек. Қаладағыдай жағдай жасалмайынша жас мамандардың келуі екі талай. Осы және өзгеде мәселелерді талқылау үшін ауыл партиясының өкілдері Ақмола облысының Дамса ауылына барды. Олар Бараев атындағы астық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығының жұмысымен танысты. Бұл орталықта бидай, арпа, тары, қара құмық сынды өнімдер өндіріледі. Биылғы шығым жаман емес. Гектарына 18 гектар центнерден айналады. Мұндағы партия өкілдерінің мақсаты ауыл тіршілігімен танысып, түйткілді проблемаларды анықтап, оны құзырлы органдарға жеткізу. Су мәселесі, жылу мәселесі, жол мәселесі, жарық қалай болады, нені. Соларды қандай ауылдарда болады, үкімет қаражат оған бөліп жатыр. Соны біз қандай жағдай, қандай мәселе шешілмей жатыр, соны сайт арқылы біз оны үлкен жұмыс істеп жатырмыз. Елімізде 80 мыңнан аса мүгедек бала бар. Оларға мемлекет тарапынан жасалатын қамқорлықты жетілдіре түсу қажет дейді Қазақстан коммунистік халықтық партиясының өкілдері. Әсіресе карантин кезінде жүріп тұруы қиын баласы бар отбасылардың тұрмысы күрделене түсті. Сыртқа шығып дәр-дәрмек, гигиеналық зат сатып алу қиындады. Ал әлеуметтік қолдау мекемелерінен көмек сұрау, қамқорлыққа алуға өтінішті қарау мерзімі бұрынғыдан ұзарды. Бұл уақытта мұқтаж жандар жәрдемақы алмайды. Мүгедек баланы бағып отырған ата-ана еш жерде жұмыс істей алмайды. Сондықтан қамқорлық жасау рәсімін жеңілдету қажет деген бастаманы жиынға қатысушылар да қолдады. Үкіметтен берілген жәрдемақы оны өзі қасы толыққа жетпей жатыр. Индексация уақытында өтпейді. Бағалар өсіп отыр, өздеріңіз білесіздер. Ол балалар енді біздің болашағымыз ғой енді. Өскемендегі көпқабатты үй тұрғындары пәтерінде ит мысық асырап отырған көршісін сотқа берді. Көрші қолаңның талап тілегін ескермей 20-ға жуық үй жануарларын ұстап отырған тұрғынға тәртіп сақшылары да тек айыппұл салумен шектелді. Себебі заң аясында басқа шара қаралмаған. Берік Көшербай тарқатады. Ит мысықты ерекше жақсы көретін тұрғын үйдің бірінші қабатында тұрады. Оның бұл тірлігін құптамаған көршілері есігін ашылмастай етіп бітеп, сыртын бояп тастаған. Есіксіз қалса да пәтер иесі бұл ісінен бас тартпапты. Сыртқа терезе арқылы кіріп шығып жүр. Күні-түні иттің үріп, мысықтың мияулағанынан запы болған көрші олаң балалардың қауіпсіздігі үшін де алаңдайды. Бұған дейін бірнеше тұрғынды ит қауіпті алған. 4-5 ит бірден жабыла кеткен кезде бала қорқады, бала тұр ғой, өзіміз қорқамыз. Ертең қауіп аса, мысалы, кім біздің өмірімізге, денсаулығымызға жауап береді? Соған заң жоқ па? Неге ондай көп ит ұстайтындар, неге мынандай многоэтажный үйлерде вообще өмір сүру керек? Көп пәтерлі үйдің тұрғындары жағымсыз иіс пен тарақандардың көбеюін осы жануарлардан көріп отыр. 10 жылдан бері иесімен талай сөйлескен, бірақ нәтиже жоқ. Таракан деген Құдай сақтан үйдің іші сасып кетті, весь подъезд сасыды. Ана жақтан бекітіп қойдық есікті.
бізден уже мына үйге көшіп бара жатады. Барақандар енді жүрек қойберді. Ит мысық асырап отырған әйел 69 жаста. Бала шаға шоқ, күйеуі қайтыс болған. Бұрын заңгер болып жұмыс істеген. Қазіргі тірлігі көпшілік үшін жайсыз екенін түсініп те тұр. Естественно, что это не в норме. Әрине, бұл нормаға сай емес. Себебі адам жақсы жағдайда, тыныш және таза жерде өмір сүру керек. Енді менде осындай проблема бар. Мен не істеймін? Маған жануарларды қорғау ұйымы көмектесеміз деген. Бірақ көршілерінің айтуынша, жануарларды қорғау қоғамының өкілдері келгенде, ит мысығын қамап бермей қояды. Ал учаскелік полицей айыппұл салудан әрі аса алмайды. Әбден қажыған тұрғындар енді мәселені сот арқылы шешпек. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Халекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, қымбатты көрермен, шығарылым бойынша сұрақтарыңыз болса, немесе ұлттық арнамен бөлісер ақпаратыңыз бар болса, төменде көрсетілген экран нөмірлеріне хабарлассаңыз болады. Дәл қазір ауа райы болжамы, сөз кезегі әріптесім Луна Бекбосында.